айтамын ғанаң ей, атадан ғана қалған мурасты. Жаңырып заман ей, жаңымын баба салтын улантты. Намысын биік сақтаған ел, табышын ұлып тыңдап жүректе. Қадырын түйіп барықтанам ей, қайратынан жанбаған, қалың елге барықтаған. Егемендікті еншілер өмірін берген бізге қаншадам ей. Ташта ізі қалған қырғызымның бірін кеттің ауызға, бірін жеттіп жылдызға, бірін жарап намысқа, бір-біріңдің алашпа. Арнаған ғанаң ей, жерімекшінде өшпөссем кекті. Батырлар ғанаң ей, байырдан құрып тышты елдешті. Намысын биік сақтаған ел, дауышыңды тыңдап жүректі. Қадірін түйіп барықтанам ей, қайратынан жанбаған, қалың елге барықтаған. Егемендікті еншілеп өмірін берген бізге қаншадам ей. Урматтуу кыргыз элим, биз чет элде жүргөн мигранттар жаңы кабыл алынып жаткан баш мыйзамды колдоп жана ошондой эле 11 апрелде өтө турган референдумга активдүү катышып берүүңүздөрдү суранабыз. Баш мыйзам бул өнүгүүгө өбөлгө түзөт. Жаңы мыйзам президенттик башкаруу. Жаңы баш мыйзам бул улуттук баалуулукту сактоо. Жаңы баш мыйзам бул депутаттын санын кыскартуу. Жаңы баш мыйзам бул социалдык кепилдиктер. Жаңы баш мыйзам бул алдыга карай өнүгүү. Жаңы баш мыйзам бул коррупция менен күрөшүү. Референдум керек, өзгөрүү керек. Жаңы бийлик, силерге ишеним беребиз. Жаңы баш мыйзам бул курултай аркылуу орунной турган бийлик. Жаңы баш мыйзам туруктуулуктун кепилдиги. Жаңы баш мыйзам бул эл менен бийликтин ортосундагы көпүрө. Биз жаңы баш мыйзамдын өзгөрүүсүн Колдойбуз.